Жері шырайлы, егістікке қолайлы әулеті өңірінде ауыл шаруашылығы кооперативтерін құру ісі жанданып келеді. Айталық бір ғана Байзақ ауданында күні бүгінге дейін осындай 50 ұжым құрылған. Оның ішінде 17-сі жеке шаруашылық бағытында жұмыс істеуде. Қазір байзақтықтар мал бордақылау, ет өндіру көкөністі сақтау мен құс өсіру бағытында қызу жұмыс істеп жатыр. Бірігудің тиімді тұстарын жақсы түсінген тұрғындар ортақ іске қосылуға ниет білдірген. Ал бұл тұста қостөбелік Набия Ғалиевтің тәжірибесі мол. Ол 15 жылдан бері сүт өндірумен айналысып келеді. Тіпті ауыл тұрғындарында тұрақты жұмыспен қамтып отыр. Кәсібін көркейту мақсатында іскер азамат үкімет тарапынан жеңілдетілген пайызбен субсидия алған. Белген қаржыға 421 бас ірі қара мен 8 миллион теңгеге сүт тасымалдайтын көлік сатып алған. Бүгінде кооператив сүт өткізіп жатыр, молоковозы бар, проблемалары жоқ, бәрі жұмыс істеп жатыр. 21 адам мүшесі болады, бәрінен 3 тоннаға дейін сүт қабылдап жатырмыз. Сүт өнімдері бір 15 түр шығарып жатырмыз. Бізде қаймақ, май, сонан кейін йогурт, творогтар соны шығарып жатырмыз. Еселі еңбектің нәтижесінде табиғи таза өнімді өткізіп жүргендердің бірі Дана Шайтылдаева. Ол 28 адаммен бірігіп мемлекеттен алған 81 миллион теңгеге 250 бас сиыр алған. Қытымыр қысы азайып, шіліңгір шілдеде ысырап болатын сүт өнімі әкелетін тұрғындар үшін бұл қожалықтың маңызы зор. Сұраныстың артуына байланысты жақында жаңа құрылғылар да алыныпты. Мынау жеке кооперативтің басқа енді жеке неге қарағанда тиімді жұмыс екенін біліп жатыр уже. Елде. Болашақта тағы да көбейтіп, жаңа мүшелерімізді молоковоз алсақ па деген ойымыз да бар. Айта кетсек, жоспар бойынша бір жыл бұрын сүт бағытында 6 кооператив мүшелері 646-да 25 миллион теңгеге несие алып, 2534 бас сауын сиыры, 3 сүт тасымалдау көлігі мен 5 сүт сақтайтын танкер және 1 құрама жем дайтайтын құрылғы алған болатын. Заманауи техниканың барлығы да қожалықтарға қызмет жасауда. Саусақ бірікпей, ине ілікпейтінін түсінген байзақтықтар біріксек алдағы уақытта еңбектің берекелі боларына сенімдіміз дейді. Дархан Бақытбек, Дәуренбай Нұрмахан, 7-7 News.